Армағайын. Өткен аптаның соңында басталған елбасының Өзбекстан мен Түркменстан елдеріне мемлекеттік сапары аяқталды. Оңтүстіктегі көршімен 9 түрлі келісімге қол қойылған екен. Олар қандай саланы қамтыды? Ендеше бұл кездесулердің алдын ала қорытындысын шығаратын уақыт жетті. Бұл жөнінде саяси, әлеуметтік және тарихи зерттеулер институтының директоры Камал Низамұлы Бұрханов мырзадан сұрап білеміз. Камал Низамұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош болдық. Жоғарыда айтып өткенде елбасы сенбі деген жоқ, жексенбі деген жоқ, өткен аптаның соңында екі елді аралап, мемлекеттік және жұмыс сапармен болып қайтты. Енді алдын ала қорытындысын шығаратын уақытта жеткен сияқты, Өзбекстанға қатысты айтатын болсақ, 9 келісімге қол жеткізілген екен. Енді бұл сапар енді аяқталып, енді бірінші рет нетіп отырды, бір сараптық жасап. Жалпы елбасымыз оны баяғыда осы ұсынысты ұсынған. Орталық Азияда біз нарықты құрайық. 60 миллионнан астам халық тұрады осы жерде. Бәріміздің қарым-қатынастарымыз бар, тарихымыз бір, тіліміз, дініміз бір. Осы жерде бәріміз бір-бірімізге бәсеке емес, бір-бірімізге ортақ серіктес, партнер мемлекеттеріміз деген ұсынысты баяғыда айтып, соны ұсыныс жасаған, осы дәлелдеген, осымен біраз саясат жүргізген. Сонда біздің енді елбасымыздың ерекшелігі бұл басқаны тастамайды, соны несіне жетсе. Мына көрші мемлекетте осындай бір ол неге аспады? Кейде бір-бірімен өздері тіл табысамай жатты. Қырғызбен тәжік болды, өзбекпен қырғыз болып қалса да бір кішкентай бір нелерге байланысты бұл іске аспай отырады осы күнге дейін. Қазір сонда уақыты келген сияқты. Уақыты келіп, қазір мына жаңадан сайланған президенті Мирзиёев мырза өте бір креативті. Біз енді бір заманда оқыдық, бір кезеңде Ташкентте оқыдық. Мен ирригационный институтта оқыдым, мен Ташкентте оқыдым, бұл кісі ирригационный институтта оқыдым. Сол кезде мен өзбектің азаматтарымен араласқанмын. Сол кезде өзбектердің бір азаматтарша плеяда болған, пайда болған бір ұрпақ ретінде. Өте бір еуропалық тәрбие, еуропалық киімі болсын, сөз, орысша мүлдем қате сөйлейтін сондай бір заманауи бір өзбектің жігіттері шықты, қыздары шықты. Бірақ өзбектің бір жақсы қасиеті еш уақытта өз тілін ұмытпайды. Ол 99 тіл білсін, бірақ өз тілін еш уақытта ұмытпайды. Өз дәстүрін ұмытпайды шықты. Сонда бір поколение шықты. Мирзиёев мырза сол ортадан шығып отыр. Сол ортадан шығып отыр деп өзім ойлаймын, былай қарағанда енді. Қараңыз, бастамасын қараңыз. Бірденнен ең басы көршілерімен қарым-қатынас реттеп алды. Түркмен президентімен жолықты. Бізге енді бірінші ресми сапар бізге келді. Осы Астанаға келіп, біздің елбасымен жолығып, өзімен бірге 200-дей бизнесмендерді алып келіп мәселен. Кейін Қырғызда да барды, Тәжікеде барды, төңірегінде көршілердің бәрімен қарым-қатынасты жөндеп алды. Екінші, енді нарық экономиканы көтеру, нарық экономиканы енгізу, оларда жоқ қой нарық, сон бағытталды. Ол елбасымыздың баяғыда айтып кеткен, ұсынған проектісі ол. Ол бұлай бір сырттан келген жоқ, аспаннан келген жоқ нәрсе, ол барлығы елбасы баяғыда айтқан да, көрсеткен де, дәлелдеген де бұны. Енді қараңыз. Март айында, наурыз айында бізге келіп, осындай бірдің елбасымен кездесу сұхбаттар болды, кездесулер болды. Енді сол кезде ара қатынастағы сауда саттықтың көлемі 1 миллиардқа жетпейтін. 900 миллион болатын енді. Осыдан 6 ай бұрын. 6 ай бұрын. Сол кездегі келісім шарттардың арқасында осы қазір мәселен 42 айында айтамыз, 1 миллиард 350 миллионнан астам долларға көтерілді. 35%-ға. Ал енді ол ондай ара қатынаста қарым-қатынас басқа мемлекеттерде бір 2%-ға көтерілсе, бір 5%-ға көтерілсе ол үлкен не болады? Бұл жарты 6 айдың ішінде 35%-ға көтеріліп отыр. Міне бірінші кездесу нәтижесі. Ал енді сонымен бірге айтайық, бұл енді көрші мемлекеттің басшысы Мажан Гегет. Осы 5-ші кездесу жарты жылдың ішінде біздің елбасымызбен толық бір жыл емес, сол біздің елбасымызбен 5-ші рет кездесіп отыр. 5-ші рет кездесіп отыр. Әр кездесуде ілгері қарай даму болып отыр. Анау мәселелер шешіліп отыр, мынау мәселелер шешіліп отыр. Сол енді мынау барғанда елбасымыздың ресми түрде барғанда тағы да бір пакет мәселелер шешілді. И ол жерде екі президенттердің сұхбатында былай делінді, біз елбасы былай деді. Жақын осы таяуда жылдары біз ол немес 5 миллиардқа жеткізуіміз керек айналымды. 5 миллиард деген елеген ақшалар бар. И ол да ол кәдімгі болатын нәрселер оның бәрлігі. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін тағы да болса да
халықтарымызға және мына бизнес адамдарына толық қолдау көрсету керек. Ол неден басталады? Ең болмаса бір барды келді деген не болу керек. Біз енді туысқан халықпыз. Біз мәселен өзбектермен орыс болсын, қытай болсын, француз болсын, білмеймін, неміс болсын, біз олармен достық қарым қатынасамыз. Өзбектермен біз достық емес, біз бауыр, туысқан, бауыр қарым қатынас, туысқандық қарым қатынас. Біз ағайын адам, бір елдің азаматтарымыз. Керек десеңіз, өзбектің құрамында Қоңыр атымызда жүр мәселен, Қоңыр атының үлкен қалалары да бар мәселен, Қыпшақта жүр, Ферғана барлығы, Жалайырда жүр, Барласта жүр, Өйсінде жүр. Сондықтан ол өзбектер бізге бөтен болуы мүмкін емес. Ол ар жағындағы түркіміз бар, ислам дініміз бар, тарихымыз бар дегендей. Бір елбасымыз осы саясатын айтқанда бір жерлерде өмір сүріп жатырмыз. Өзбекстанда 1,5 миллиондай қазақ ағайындарымыз бар. 400 мыңдай өзбек ағайындар бізде тұрып жатыр, біздің азаматтар мәселен. Бір жерде өмір сүріп жатырмыз, бір өзендерден су ішіп жатырмыз. Тарихымыз сол өзен демекші, жаңа 9 келісімнің ішінде осы су мәселесі де қамтылған ғой. Су мәселесі бірінші, бірақ шекараны реттеді олар. Бірінші шекараны жол картасын тұрды. Бүкіл адамдар бару келді, шекарада пропускный не дейді, өтетін аздау болды. Адамдар кезекке тұрады, көп сағаттар кезекте тұрады, тексеру бар, құжат тексереді. Анау сол кеңейтілген шешім қабылданды. Қазір реконструкция жасап адам күні түні ары бері жүре беруді жол ашылады, жолда басталады бәрлігі. Оған шешім қабылданды. Қандай ғажап. Ал енді екіншіден су мәселесі. Су мәселесі Орталық Азияда, енді су деген үлкен нәрсе ғой. Біз Орталық Азия үшін су деген ол өте үлкен нәрсе. Оның ішінде енді ауыл шаруашылығымен айналысатын елдер үшін, ауыл шаруашылық та ол бәрі олар экономикаға байланысты, адамның өміріне байланысты. Ол ғұмыр Орталық Азия үшін. Сонда Орталық Азияда кеңес одағында бәрі Мәскеу шешіп отыратын. Саған пәлен көп өмет, саған пәлен көп өмет, сен бұлай етесің, сен бұлай етесің. Тәуелсіз болғаннан кейін Москва жоқ, Мәскеу жоқ. Өз ол жерде осы түсінбеушіліктер бастады мәселен. Білген істеді. Білген істеді, сонда бір ол бір система болу керек. Өйткені мәселе Сырдарияны алайық, ол Қырғызстанның тауында басталады. Қырғызстаннан келіп Өзбекстанға кіреді, Ферғана регионға. Ферғанадан Өзбекстаннан шығып Тәжікстанға кіреді. Оларда қолданады, оларда қолданады. Одан кейін қайтадан Тәжікстаннан шығып қайтадан Өзбекстанға кіреді. Одан кейін Өзбекстаннан шығып бізге кіреді. Біз енді ең соңында осы жерде бақша қойып жатамыз. Бұл су системаны жөнге келтіру деген үлкен геосаяси проблема. Соған осы екі президентіміз жол тауып, бір мәмілеге бір шешімге келіп, соңында жол картасын құрып отыр мәселен. Мен ойлаймын, бұл Орталық Азияға, бүкіл Орталық Азияға үлгі бұл. Басқаларға да үлгі деп ойлаймын. Ол үлкен проблема мәселен. Енді судан кейінгі мәселе темір жолға келетін болсақ, екі елдің басшылары да осы мәселеде жетістікке қол жеткізген сияқты. Әрине, бұл экономика даму үшін, қарым қатынас болу үшін шекараны айттық, ашу керек жол. Есік болды, есік жабық болса қалай өтетін еді? Ашық болу керек. Су мәселесі ол бізге өте үлкен ауадай проблема. Ал енді темір жол деген ол адам да жүреді темір жолмен, тауар да жүреді темір жолмен. Біз мәселен енді Харгостан темір жол салып, қазір Қытайдан келген темір контейнер бізді Харгосқа келеді. Мыңдаған, мен бар көрмедім, мыңдаған күнде ұрып жатыр неге Еуропа жаққа. Қазақстан арқылы неге Бейнеуден Түркменстанға береді. Түркменстанда Иранға барады, Ираннан Түркия мен Еуропа мемлекеттері кете береді. Партышқана ғана да барады былай. Енді керемет өте бір. Ал бірақ егер біз жібек жолын алатын болсақ, жібек жолының негізі несі, мына Византиядан басталады, Еуропадан Персияға келеді. Персиядан біздің Орталық Азияға келеді. Орталық Азия дегенде Түркменге келеді бірінші. Одан кейін Өзбекстаннан өтеді, Самарқан, Бұқара қалаларынан өтеді. Одан кейін біздің Қазақстанға келеді. Отырар бар, Сиджаб бар, Тараз бар. Солармен мына Қытайға шығып кетеді мәселен. Ал енді Өзбекстан қақ ортасында болғандықтан Орталық Азияның біз енді былай кеткен ол онша дұрыс емес. Өзбекстанның потенциалы өте үлкен темір жол жөнінен. Жан жаққа біз Өзбекстан арқылы Тәжікстанға шығуымыз мүмкін, Түркменстанға шығуымыз мүмкін, Қырғызға шығуымыз мүмкін. Сондықтан оның барлығы осы екі мемлекеттің елбасылары келісіп, екі ұлттық компания, ҚТЖ, Қазақстан темір жолы и Өзбекстан темір жолдары дейді, тусан қалды. Екеуі меморандум қол қойып отыр. Енді бұл жерде мәселен адамдар үшін де, халық үшін, ел үшін де, тауар үшін ол транзиттік потенциалды қолдану керек. Қытайдың малы қазір мынау азиатский тихоокеанский регион дейміз ғой, азия тынық мұхит жағалауының регионы,
ол үлкен экономикалық саяси регион Еуропа не біз соның ортасында жібек жолы болып алтын көпір болуымыз керек онда Өзбекстан мен Қазақстан бұл жерде бірге іс-шарт жасаса біздің темір жол нелері ол ана жақтан келіп жатқан мына жақта тауар да жүреді оның бәрі транзит оның бәрі қаржы оның бәрі салық оның бәрі жұмыс орындары оның бәрілігі үлкен біздің экономикамыз өсуіне регионның өсуіне жалпы қазақ өзбек емес түркменге де қырғызға да тәжікке үлкен үлесін қосады сондықтан бұл жерде мынау қытайдың қазіргі басшысы Си Цзиньпин мырза біздің назарбаев университетінде астанада өзінің ұсынысын жасаған бір не экономический пояс шелковый путь деген осы жаңартайық 21-ші ғасырда деп ал енді ол кісі қытайдың ол стратегиясы бар біздің ана нұрлы жол деген стратегиямыз бар оның бәрі қосылып мына жібек жолы қазір өзбекстан мен қазақстан темір жолшылары тіл табысып істесе керемет болады деп ойлаймын потенциал өте керемет тамаша қамал низамұлы енді сең қозғалды деп отырмыз ғой өзбекстанда ашылды былай қарағанда иншалла енді сіз бізден артық білесіз өзбекстанды да білесіз кезінде бұл мемлекетпен жаңа қазіргі Өзбекстан мен кезіндегі Өзбекстанды салыстыратын болсақ қандай айырмашылық бар енді мен Өзбекстанда кеңес заманында оқыдым бірінші бақсақал заманында оқыдым кейін мен археолог ретінде бүкіл орталық азияны аралап шыққан экспедициямен түркменстанның түкпір түкпірінде болдым тәжікстанның түкпір түкпірінде өзбекстанның түкпір түкпірінде бәрін аралап ол жерде келіп пойызда терезеден қарамайсың ғой ол жерде жүресің айлап бір ай мәселен мынау қышлақта бір ай анау қышлақта бір ай түркменстанда бір ай тәжікстанда жүресің сонда екі айлап жүреміз мәселен сол халықтың мәдениеті халықтың менталитеті халықтың дүниетанымы ол ерекше кеңес заманда ол ерекше болатын кеңес заманда біз енді ташкентте оқып келдік қой бұл нағыз нарықтың қайнаған қаласы да республикасы сол ташкент мен самарқан болатын орталық азияда енді ел болған мен алматыға келдім алматыдағы сауда саттық мүлдем басқа болатын біз енді оңтүстікте аздау болатын ал енді самарқан ташкент десеңіз ба ол нағыз кеңес заманындағы бұл нағыз нарықтық экономикалар болған сол кезде адам көше толған су былай сауда саттық у шу сондай бір керемет замандар болатын оларда кейін осы барып жүрдім енді ағайындар тұрды біраз командировка барасың конференция барасың осы мына кейінгі 25 жылда оларда сауда саттық азайды мен енді ташкентті аралап жүрдім бұрынғы оқыған жерлерімде барып ташкентті цум дейді ол кездегі ең цум ғой енді одан артық жоқ цумға кірдім қасымда профессор досым бар екеуміз аралап жүрміз бір 5-6 адам цумнан көрдік па көрмедік сатушыдан басқа біз жүрміз қасымызда бір 2 жәшік жүр 4 адамбыз бізден басқа бір тағы ну ары кетсе 7-8 адам көрдік бірақ саудашылар сатушылар тұр баяғы мен айтамын мен қалай көзіме сенбеймін баяғыда бұл цумға кіру де қиын болатын шығу да қиын болатын аузы мұрнынан былай бір қайнап жататын жер бір енді біз 4 адам болды ары кетсе бір 10 адам болатын шығар ана даңғыраған үлкен баяғы цум тек сатушылардан басқа музейінде бір экспонат сияқты сатушылар тұр енді обал не істейді енді қолдарында еще көшеде адам жоқ мен баяғыда көше қайнап жатқан көшелерді жүрдім енді студент кезімде адам жоқ сауда жоқ мен ойлаймын осы сол баяғы біздің елбасымыздың стратегиясын баяғыда қабылданғанда қазір ол ташкент баяғыда не болып кететін осы кезең мен айырмашылық сол көрдім қазір енді бұл кісі болғалы бері мен ана бір барып қайттым самарқанға үлкен конференция болды сол жерде үлкен өзі де сөйледі сол конференцияда бір өзгерістер көрініп тұр өзгеріс бар иә өзгерістер көрініп тұр ғалымдармен сөйлестім олар да қуанып жатыр профессорлермен де жолықтым осы тәжікудің профессорлары тәжікуге тапсырды мені күтіп алып шығарып салуға проректор жүрді қасымда біз қуанып жатырмыз дейді қазір мынау кісінің саясатына біз қуанып жатырмыз толық ел қолдау көрсетіп жатырмыз доллар мәселен сауда саттыққа кеше девальвация жасады әрине ол девальвация өзбекстан ба өзбекстан әрине ол жақсы оңай нәрсе емес а бірақ соған барып отыр бұл кісі неге өйткені ол көрегендігі бар доллар мәселен ресми жерде бір қағаздар толтырады екенсің мағлұмат береді екенсің бұл бір 4000 осы ауысымның аяғында 4200 не болады не болды сум 4200 біз алтай базарына бардық кәсет мына жақтан ауыстырып берейік деді жүр керек қой енді дейін тебен сөйтсек ол жерде өзі бейресми екен ол жерде құпия екен барлығы ол жерде бір доллар 7500 екен
Енді анын айырмашылығы екі есе. Ал енді біз тараптан болсын, инвесторлар болсын, біз тараптан болсын, барат іс адамдар ол қай құнмен сөйлеседі? Қай бағамен сөйлеседі? Енді оның бәрі реттелетін шығар уақыт. Соның бәрін реттеу үшін бұл кісі енді Өзбекстанның президентінің бір несі, енді көршілерімен реттеп алған екен, жол ашып, басқа анау шешілмей жатқан проблеманы шешумен қатар өзінің Өзбекстанын ретке келтіріп жатыр. Енді нарықтық экономика болады, енді құн біреу долларда. Алай базарына барсаң да, ресми дүкенге де барсаң да, менікте банкіге барсаң да бір баға, бір курс. Міне ол, демек біздің бизнесмендерге, жалпы инвесторлық мемлекетті ашу деген сөз. Ашу деген сөз. Сосын мен өле бұл үлкен бір жақсылық болып жатыр, құдай қаласа. Енді өз басым елбасының осы күш қайрат жігеріне таң қаламын әлі күнге шейін. Бүгін мысалы Таразда жүр ол кісі, бірақ Түркменстанға да барды. Түркменстанға тоқталатын болса, қандай келісімдерге қол жеткізілді? Енді Түркменстан бізбен мына Өзбекстандай бір көптеген проблемаларға не емес. Өйткені Түркменстанмен біз бірге бұрын президенті бұрын ауысты. Сол көптеген нәрсе жолға қойылған. Да, ол жерде енді былай бір күрделі, былай бір өзгеріс болды деп айта алмаймын, бірақ бізде Өзбекстанмен қарым-қатынасымыз өте не, мына Иранға байланысты. Транзит. Сол транзиттерде мәселе енді ол транзит деген транзит дұрыс қой бәрлігі. Жүріп жатыр, күні түні пойыздар сарылдап жүріп жатыр, ел оны қабылдап жатыр, шығарып салып жатыр. Ол жерде ол транзит мәселесі бойынша мен біраз ақылдасқан болса керек, сол жерде біраз мәселе шешілген болса. Ол рельске қойды дейді ғой, қойылды ол Түркменстанмен қарым қатынас. Сөйтіп Түркменстанның президенті мынау қазіргі болып жатқан орталық азия процестер ол қолдауын білдіріп жатыр. Бұл жерде ол да өте бір жақсы бір хабар деп ойлаймын. Енді орталық азия баяғы елбасымыздың стратегиясының бір іске асатын болса, орталық азия осы алдымыздағы бірнеше жылдарда гүлдеп жайнап шығады. Бізде ол сырттан деудің қажеті жоқ, біргелесіп не қою, өндіріс орнын біргелесіп, қазір ондай жоспарлар бар. Нан жетеді, Қазақстанның нан бәріне сатып отырса жетеді. Қайтеміз оны, Египетке сатушы едік біз нанымызды. Ол транспорт бар, ол бару бар, келу бар, бағаға әсер етеді. Ал өз тиіп тұрған Өзбекстанға берейік, Түркменге сатайық, Тәжікке сатайық, ауылда. Олардан жеміс жидегі бар, басқасы бар. Біз әлі бұл жерден бүкіл әлемге өзіміздің экспорт жасайтын мүмкіндіктеріміз болады бұл жерде. Сондықтан Түркменстанның ол орны бөлек біз үшін әрине. Жалпы орталық азиядағы мемлекеттер бір бірін қарым қатынаста болу керек. Мынау қазіргі сол стратегияның іске асып жатқаны, мынау Мирзиёев мырзаның осындай бір керемет іс қимыл жасап жатқанда барлық күмән болмау керек, нәтижені алдындағы жылдар не береді, нәтиже береді деп. Тамаша. Бізге берілген 20 минутта енді өте шыққан екен, көзді ашып жүрмін қанша. Бір минут уақытымыз қалыпты, енді соңғы сұрағымды сізге жолдасам. Осы келісімдер, үш елдің арасындағы келісімдер, Қазақстан, Түркменстан және Өзбекстанның дамуына қаншалықты әсер етеді? Қысқа жауап берсе. Енді бұл көріп тұрсыз ғой. 6 айдың ішінде 35% өсіп отыр. Сауда саттық көлемі. Өзбекстанмен арада. Өзбекстанмен. Ал енді мына орталық Азия өзара бір нарық құрып, бір-бірі мынандай осы қарқынмен қалмай іс-қимыл жасасақ, баяғы елбасымыздың о баста айтып кеткен стратегиямен жүрсек, ол барлық мемлекеттер, тек Өзбекстан мен Қазақстан, Қырғызстан емес, Тәжікстанда, Қырғызстанда өсіп өркендеуіне толық есік ашылады бәрі, мүмкіндік ашылады деп ойлаймын. Жақсы, енді әлі де осы студияға кездесуге жазсын деген ниетпен сізден қоштасуға тура келеді. Рахмет. Келіп ойыңызды білдіріңіз. Рахмет. Шын жүректен рахметімізді айтамыз. Саяси әлеуметтік және тарихи зерттеулер институтының директоры Камал Низамұлы Бұрханов студиямыздың қонағы болды. Біз болсақ сіздермен қоштасамыз, келесі көріскенше.